Жаңа біз мына RS триггер туралы сабағымызды аяқтаған болатынбыз. Бізге енді ары қарай келесі триггер, D триггер. Соған қажетті кейбір мәліметтерді айтып жіберейік. Ол бізге үш нәрсе керек, яғни бірінші сақтау керек данныйларды. Яғни бір битті данныйларды. Және бір битті деген ол нөлді қоя алуымыз керек, және бірді қоя алуымыз керек, және олар сақтай алуымыз керек. Осындай үш функция атқаратын. Енді келесі және де мына RS триггеріндегі бір деген жағдай жұмыс жасамайтын жағдай жоқ болатындай. Келесі қандай триггерлер бар деген кезде оның біреуі ол D триггер болып табылады. D дегені ол delay деген. Сол үшін қазір мынаның бәрін пока өшіре тұрайық. Сөйтейік та D триггер туралы айтатын болайық. Мына жерде де бізге D триггер қасына сала салайық. Ладно. Мына жерде мыналарды бізге пока керек емес RS. D триггерді жасайтын боламыз. D триггерде де жаңағыдай үшеуі бар. Біз айттық алдыңғы RS-те ары қарай біз NAND-пен жұмыс жасайтын боламыз деп. Бұл жерде де бізге 4 штугы керек болады. RS триггерге сайт. Входы да бізде екеу болады. Трей состояние нет. Сразу состояниесін қойып ала салайық 0,0 деп. Бастайық. Мынау біздің S-іміз. Яғни RS триггеріндегі сияқты. S 0 болған кезде әрқашан сақтайды. 1 болған кезде өзгерте аламыз деген қағида бұл жерде де жұмыс жасайды. Жасайтын боламыз. Бұлай жалғанатын болады. Бұлай жалғайық. Екі выходты қазір қояйық. Выходты запытқа қаратайық. Жаңа Q-ларымыз. Бұларды толық түсіну үшін RS-ті міндетті түрде қарау керек болады бірінші. Тура RS-те айтылған Q, Q-дің тетіншесі. Мынаны алайық. Осылай. Енді мына жаққа сызатын болайық таблица естімізді. Біздегі D S-іміз Q-дің алдыңғысы предыдущий және Q-дің қазіргі уақыттағы текущий уақыттағы режимдері үш режим бар. Ең бірінші сақтау режимі ол сақтау немесе хранение дейміз. Бұл режимде всегда 0 болады. Мынау бізде маңыз емес. 1 болса да 0 болса да, егер сымыз 0 болып тұратын болса, оны сақтау болады. Яғни мына жерде 0 болса да 0 болады. 1 болса да 1 болады. Мына жағдайда да 0 болса да 0 болады. 1 болса да 1 болады. Келесі жағдай ол бізде 1-ді орнату. Сыға 1 береміз. Қазір енді осын жасап алайық. Мына жерде көрсететін боламыз. Бірінші тура осыны қарайық қазір. Міне мынаны басам. Міне С 0 болып тұр. Даға 1 берсем де 0 берсем де өзгермейді. Пока енді бұл жерде. Қазір мынаны өзгертіп алайын. Міне жаңа міне 1-де 0 болып тұр. 0 қойайын қазір міне. Енді міне 0 болып тұрса міне 0 болғанда өзгермей тұр соңындағы. Және мынаны 1 қойайын қазір міне 1 болғандағы да өзгермей тұр. Онда мына жағдайдың бәрін естілді. Енді ары қарай өте оңай. Сыға 1 қоятын болсақ, мынау 0 қойсақ, онда 0 болса да 0 болады. 1 болса да 1 болады. Онда бұл 0-ді қою сет 0. Соңғысы 1-ді қою, ол 0 болса да 1 болады. 1 болса да 1 болады. Яғни бұл 1-ді қою деп аталады.
яғни сет 0 сет 1 деген сияқты. Қазір міне көрсетеміз. Міне 1 қойып қоямыз да 1 десек міне 0 болса да 1 болды. Міне 0 болса уже 0 болады, 1 болса 1 болады. Бұл өте оңай. Неге? Себебі жаңа айттық міне. Мына жағдайда сохранение маңызды емес, 0 болып тұрса. Өте оңайса. 1 болса онда д-ға қараймыз. 0 болса 0, 1 болса 1. Өте оңай, өте түсінікті, өте қысқа ғана. Яғни д триггер деген сөзбен қазірше біздің келесі тағы бір бөлім аяқталды. Келесі тағы видеоларды түсіретін боламын.